Сәлем достар, бүгінгі видеода сіздерге растяжкаға қалай жазуды жазамыз, сол жайында көрсететін боламын. Бұл менің VIP каналым. Бұл VIP каналда мысалы осындай фото болып тұрады. Фотоның астында шаблон в электронном формате. Әр фотоның астында өзінің шаблоны тұрады в электронном формате. Дайын размері. Егер де VIP каналға қосылғыңыз келсе, онда астында комментарийда толық ақпарат жазылып тұрады. Соны қарасаңыздар болады. Ал қазір растяжкамызды тауып алайық. Оңай болу үшін табу үшін төбесінде кигізуге бассаңыз, астында міне медиа деп тұрады. И фотоны іздейміз. Именно растяжканың фотосын қазір тауып аламын. Мынау көріп тұрған фотолардың барлық шаблоны в электронном формате бар. Жаңағы айтқандай, біздің каналға тіркелгіңіз келсе, онда обязательно комментарийдің астында толық ақпаратты көре аласыз. Маған осылай шаблонды іздеген тез табылады. Міне шаблон тауып алдым, соған басып тұрамын да, суретке посмотреть в чате деп шығады. Болды. Шаблонды біртіндеп былай іздесеңіз де болады, и жаңағы айтқандай келесі жолы да бар осылай тез табудың. Міне шаблонымызды ашып алдым. Бұл жерде екі шаблон болғандықтан кейін мен екі элементті таңдаймын. Міне, два элемента. Төбесіндегі стрелочкаға басамын. Басқаннан кейін скачать два изображения деп тұр. Точнее, бұл жаңағы шаблондай екі сурет бар, көрдіңіз ба? Астында суреті и жазу жазатыны. Енді мына жерде де екі шаблоны бар. Төбесіне басамын. Скачать два изображения. Болды. Сақтап алдым. Сонда бізде 4 сурет болу керек. Галереямды ашамын. Міне. Біреу, 2, 3, 4 суретте жүктелді. Енді қазір PicsArt'ты ашамын. Қараңыздар. PicsArt'ты аштым. Қазір шаблонды енгізетін боламын. Ортасындағы плюсикқа басып, все фотоны басамын. Міне төбесінде все фото деп тұр. Ол галереяныздағы фотолар. Міне таңдап алдым. Именно жазуын жазатын фотома. Рекламасы шықты, X-ті басам. Енді осыған жазуды жазатын боламыз. Астында текстті таңдаймыз. Текст таңдадық. Қазір языкты өзгертейін қазақшаға. Енді бізге мына жерге Санжар деп жазу керек. Міне С деген әріпті таңдадым. Енді цветін таңдау керек. Цветін таңдаймыз. Міне мына жерде көктер бар. Ал маған кішкене қатты көк керек болады. Сол үшін радуганы таңдаймын қазір. Мына жерде радуган көріп тұрсыз ғой, әртүрлі цветпен болып тұрған. Ол жерде сіз әртүрлі цветті өзіңіз можете настраивать. Міне көк түсті таңдадым да. И былай кішкене көкке алып келем. Міне осындай темный көк керек болды. Енді обводкасын обязательно істейміз. Көк шаблонға черный емес, белый обводка әдемі көрінеді. Міне белый обводкасын жасап жатырмын. Шрифті таңдағанда геоды таңдаймын. Именно осы растяжкаларға гео бар, гарамон шрифі бар, карандаш шрифі менде платный екен. Міне гео шрифті таңдадым. Ол бесплатный. Инфо деген шрифт бар, міне жаңағы айтқандай, гарамон деген шрифтта менде корона тұрған жоқ. Бірақ мен растяжка жазғанда осы геоны таңдаймын. Все, қазір шаблон формасы бойынша қойып аламын. Міне енді төбесінде 2-4 пүшті бар. Соған дәл сол размерінде, дәл бірдей размер болса, фиолетовый сызық сияды. С-ны енді алып тастаймын, көрдіңіз бе? А жазам. Дәл соған, чтобы астыңғы мен үстіңгі размері екеуі бірдей болып тұр үшін. Міне бірдей. Енді осыны төбесіндегі стрелочкаға басам. Сақтап аламыз. Мен готовыны баспай, стрелочканы басамыз төбесіндегі. Сол кезде качествосы өзгермейді. С деген әріпке 2 рет бассаңыз, міне изменить деп шығады. С-ның орнына Н жазам қазір. Маған Санжар деген ат керек қой, сол үшін Н-ны жазам. Енді А-ны А-ға 2 рет басам. Просто шаблонның төбесіне 2 рет бассаңыз, міне дәл сол размерінде шығады. Енді мына Ж-ны өзгерту керек, өйткені Ж всегда басқаша болады. Аха, былай примерно шаблон бойымен өзгертіп аламын. Все. Готованы баспай сохранить етіп аламын. Шаблонның төбесіне 2 рет басам. Міне тексті баспайсыз, жай ғана шаблонның үстіне 2 рет басамыз. Міне көрдіңіз бе? Жай әріптерді ғана өзгертіп отырам, бірақ дәл сол күйінде размері қала береді. Размері де, жаңағы жазуы да, обводкасы да дәл сол размерінде қалады. Ал егер де текст деп қайтадан жазатын болсаңыз, сізге жаңадан жаңағы цветін құрастыру керек болады, және де обводкасын жаңадан істеу керек болады. Енді қазір жазуымызды көрейік. Міне сақтап қойған жазуларым. Міне Санжар деген жазу дайын уже. Міне жазуымыз дайын. Енді қазір бізге метрикамызға нелер жазу керек? Цифрларды, бойы, күні, вес,
соның бәрін жазу керек. Сол үшін міне примерно қазір көрсетейін сіздерге қалай екенін. Жаңағы әріптерді қалай жаздық, дәл солай жазып шықсаңыз болады. 3 килограмм, мысалы 400 грамм. Төбесіндегі стрелочкаға бастым, міне. Шаблонымды бұрып аламын. Черный болып тұр, қазір цветін өзгертеміз. Шаблонды бетіп қойып болғаннан кейін, астында цвет деп тұрады, сол цветке басасыздар, өзіңіздің қалаған түсіңізге өзгертсеңіз болады. Или жаңағы шаблонды қандай түспен жасадық, мысалы, радугаға бастым, көк түсті таңдадым, міне жаңағыдай түсті таңдадым. Өзіңіз пальчикпен настраивайте цвет. Белый обводкасын таңдадым, болды. Дәл солай қалғандарын жазып шығасыздар. Видеомыз ұнады деп ойлаймын, сол үшін лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Всем пока!